Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Онлайн отырып орындау жолдарын кеңесті. Алматы облыстық мәслихатының депутаттары мен қоғамдық кеңес мүшелері жаңа жолдауды талқылады. Облыс орталығы жылыту маусымына 90% дайын. Талдықорған жылу сервисі кәсіпорны басшылығы пресс-тур ұйымдастырды. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясындағы жұмыстар қатаң бақылауда. Текелі қаласы бойынша сапасыз тұстарын қала әкімі Бақтияр Өнербаев өзі тексеріп жүр. Мемлекет басшысының жаңа жағдайдағы Қазақстан іс-қимыл кезең атты жолдауы жан-жақты талқылануда. Президент басымдық берген 11 бағытты жүзеге асыруға Алматы облысы бойынша барлық деңгейдегі мәслихат депутаттары мен қоғамдық кеңес мүшелері әзір. Халық қалаулылары мен қоғам белсенділері онлайн жиын өткізіп, алдағы жүктелген тапсырмаларды саралады, ой-пікірлерімен бөлісті. Мәселен, қазіргі індет тұсындағы білім беру жүйесі. Ел президенті білім сапасын жаңғырту туралы нақты міндеттер қойды. Бұл оқу үдерісі үшін қажетті барлық функциялары бар бірыңғай онлайн білім беру платформа әзірлеп шығару. Жиын қатысушылары да бұл бастаманы толыққанды қолдайды. Себебі қазір кездегі онлайн оқу процесі сын көтермей, ұстаз да оқушы да қиналып жатқанын айтады. Интернет жүйесі көтермей жатыр. Бір уақытта студенттер де оқушылар да барлығы қосылғандықтан да күш қуаты жетпей жатыр. Міне сондықтан да бүгінгі күні қаншама мектептердің, қаншама ұстаздардың, қаншама оқушылар бүгінгі күні осындай қиындық көріп отыр. Сондықтан да президент осыған басты назар аударып, бір платформаны, белгілі бір жүйеге келген платформаны дайындауға назар аударды және соны тапсырды да. Тыңдап отырсыздар, көптеген жақсы ұсыныстар, тілектер айтылып жатыр. Жетістігін жақсы деп жатыр, кемшілігін әлде қалпына келтіру керек мәселелерін, ұсыныстарын өздерін беріп жатыр. Қоғам болғаннан кейін, қоғам дамығаннан кейін оның кемшіліктері болады. Мәселенің ең үлкені сол кемшілікті дер кезінде дөп басып, оны түзету. Менше болса осы жолдауда көптеген осындай мәселелерге жауап берілді ғой деп ойлаймын. 2021 жылдан бастап ұстаздардың жалақысы 25% артпақ. Бұл туралы мемлекет басшысы қазақстандықтарға арналған жолдауында мәлімдеген болатын. Құжатқа сәйкес бұл өсімге өңірдегі 64 мыңнан астам педагог ілінбек. Гүлбаршын Бесекенова ардагер ұстаз. Білім саласында тер төккеніне биыл 40 жыл толды. Еңбек жолын Алакөл ауданында бастауыш сыныбының мұғалімі болып бастаған. Алғашқы еңбекақысы да есінде 300 теңге. Бүгінде ұстаз еңбегі барынша бағаланатынын мемлекеттік қолдау жан-жақты екенін айтады. Жаңа оқу жылында жарияланған жаңа жолдау қанаттандыра түсіпті. Мұғалімдер жалақысы 25%-ға көтеріледі деген хабарды барша ұжым қуана қабылдапты. Сапалы білімге жеткізу үшін көп қаражатты бөлініп жатыр. Бұның барлығы бізге жаңа міндеттер жүктейді. Әрбір баланың жүрегіне жол тауып, оқыту, оны үйрету оңай емес. Сол себепті ұстаздың еңбегі қалай бағаласа да ол жаңағы артық емес. Мен өзім ұзақ жылдардан бері мектепке істеп келе жатқаннан білемін. Біз барлық қоғамдық жұмыстарға баратын едік. 3-4 жылдың жаңағы аясында бізде ондай жұмыстарға тартылу болған жоқ. Қазір ұстаз мәртебесінің көтеріп, міне, тек қана оқушыларға білім беру, оқушылардың сапалы білім алуына жағдай жасалып жатыр. Қазірде Ахмет Кәрімқызы шаһардағы нөмір 11-ші мектепте қызмет етеді. Қызығы мен шыжығы қатар жүретін бұл қызметтің жүгі ауыр болса да талмай еңбектеніп келеді. Заманына қарай ағымы демекші, бүгінгінің ұстазы өзін әрдайым жетілдіріп отыруы керек дейді. Сонымен қоса шетілдерді де меңгеру талабы бар. Жаңашылдыққа жаны құмар адам ғана нағыз тәлімгер бола алатынын айтады. Алғашқы оқушыларым мен қазіргі бастауыш сыныптың оқушыларын мүлдем салыстыруға болмайды. Қазіргі балалардың дүние танымы да жоғары. Өзінің мен дегені басымырақ қазіргі балалардың. Сондықтан бұлдай балалармен жұмыс істеу мұғалімдерге де оңай емес. Демалыс уақытында да мұғалімдер бос жатпайды. Курстар оқиды, вебинарларға қатысады.
Жолдауға сәйкес келер жылдан бастап өңірдегі 64 мыңнан аса ұстаздың жалақысы артады. Жалпы соңғы жылдары мектеп мұғалімдерінің еңбекақысын арттыру бойынша біршама жұмыстар атқарылды. Атап айтқанда жаңартылған білім беру мазмұны бойынша 30%, ұлттық біліктілік тестінен өткендердің жалақысы 30-50% артты. Мұнымен қоса тілдік курстарға байланысты тағылымдамадан өткендер 35 мың теңгеден асатын қосымша қалды. 20-шы жылы педагогтардың еңбек ақысын ұлғайтуға республикалық бюджет және жалпы сипаттағы трансферттер есебінен барлығы 59,8 миллиард теңге қарастырылған. Міне биылғы жылы да 25% осы қаңтарда көтерілсе, келесі қаңтарда да осы үрдіс арғата жалғаса, және 23 жылға дейін барлық мұғалімдер 100% жалақысы бүгінгі күнмен есептегенде көтерілетін болады. Ауылдық жерлерде мұғалімдер үшін ол бұрыннан қалыптасқан 25%-дық қосымша төленетін ақысы бар. Ол бұның сыртында төленеді. Жалпы жаңа құжатта мемлекет басшысы 3 жылда мұғалімдер еңбекақысы арта беретінін жеткізді. Бұл мақсатқа алда 1,2 триллион теңге бөлінбек. Амина Құдайберген, Жазлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Райымбек ауданда онлайн қабылда оң нәтиже көрсетіп отыр. Шілде айынан бері өңірде 30-дан аса адам нақты көмек алған. Яғни аудан тұрғындары кезгелген жерде онлайн бұрышта отырып ақ өз мәселелерін шеше алады. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының игілігі туралы келесі бейне материалда. Аудан әкімінің орынбасарына онлайн сұрақ қойып жауабын алмақ болған бұл азамат Дарын Әлімбеков. Қарасаз ауылының тұрғыны, дипломмен ауылға келген жас маман. Ата кәсіппен айналысып, ет бағытында ірі қара өсіріп, өз мамандығымен қатар қосалқы шаруашылықпен айналысқысы келеді. Мына ауылға келгенімізге 5-6 жылдың көлемі болып қалды. Дипломмен кеп ауылға жұмыс істеп жатыр. Мал шаруашылығымен де азын-аулақ айналысып жатыр. Оған байланыстырна, егістік жеріміз, шағымдық жайылымдық жерлеріміз жоқ. Оған байланыстырна, жерді қалай алсақ болады, конкурс қашан болады, сол жәлісі де білмейді. Аудан әкімінің орынбасары жыл соңына қарай жер туралы конкурс өткізуге болатынын айтты. Сол кезде тиісті құжаттармен келсеңіз, қолымыздан келгенше мәселеңізді шешім етеміз деді. Жер мәселесін жоғарыда шешіп беруге тырысамыз. Бүгінде өңірдегі 11 ауылдық округте және 5 мемлекеттік мекемеде онлайн қабылдау бұрыштары ашылған. Тұрғындар өздеріне тиімді уақыт пен ұзын сонар кезексіз ашық түрде өз сауалдарын қойып, құзырлы басшыдан жауап ала алады. Ауданға келмей-ақ, ауылдық округте ғимаратта орналасқан онлайн қабылдау пункттері арқылы өздерінің сұрақтарын аудан әкіміне, аудан әкімінің орынбасарларына, мемлекеттік мекеме басшыларына қоялады. Бұл халық үшін тиімді, себебі әр адамның үйінде жеке ауылда компьютер жоқ. Сондықтан өзінің ауылына барып, арнайы орналасқан ғимараттағы компьютермен, интернетпен өз сұрағын қоя алады. Аталмыш бастаманы Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Алматы облысы бойынша департаменті өткен жылдың соңында қолға алған. Президент жолдауындағы халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы барлық азаматтардың өтініштеріне жедел және тиімді әрекет етуге бағытталуы тиіс. Сәйкесінше Райымбек ауданы бойынша қос айға жуық уақыт ішінде бұл қызмет түрінің пайдасын 30-дан аса адам көріп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Талдықорған қаласы жылыту маусымына 90% дайын. Биыл облыс орталығындағы екі қазандық көгілдір отынға көшірілді. Тағы бірнеше жылыту мекемелерінде ағымдағы және күрделі жөндеу жұмыстар жасалды. Жалпы қазір шаһарда маусым алды дайындық негізінде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Тілшіміз Меруерт Қыдырбайқызы біліп қайтты. Қалада Талдықорған жылу сервисіне тиесілі 9 қазандық бар. Бірі мына нөмірі 5-ші шағын жылыту нысаны. Мұнда 29 жұмысшы қызмет етеді. Жылына 11 мың тонна қара алтын жағылады. Қазір жылыту нысанының аумағында 2 мың тонна көмір дайын. Бұл шамамен 2 айға жеткілікті. Біздің қазандық қаланың шығыс аумағындағы және 9-шы ықшамаудандағы тұрғын үйлерді жылытады. Біз маусымға толыққанды, яғни 100% дайынбыз.
Жалпы жылыту маусымы үшін 2020 жылға қарастырылған инвестиция көлемі 216 миллион тенге. Бүгінде оның 100 миллионнан астамы игерілді. Қаржыға шаһардағы екі қазандық газдандырылды. Олар нөмір бірінші және үшінші жылыту нысандары. Экология трубадан кетіп атқан выбростар азаяды. Примерно мен сізге айтып берейін, 35-40 мың тонна аз жағамыз газға өткеннен кейін. Предприятие біздің мекеме 240 тонна жағатын болса, биыл 200-ге көтеремиз. Қазір шаһарда жылыту маусымына байланысты ескі құбырлар ауыстырылып жатыр. Биыл жылу трассаларының 8-9 шақырымына жөндеу жүргізілуде. Сонымен қатар қала аумағының ұлғайып, жаңа нысандардың бой көтеруіне байланысты жылу мен қамту көлемі де артып отыр. Дайындығымыз 90%-ға жетті. Үш қазандық текущий ремонт, бір қазандық капитальный ремонт. Тағда екі котелінде екі қазандықты ремонт жасап отырмыз, капитальный ремонт. Капитальный ремонт деп отырғанымыз, ол мысалы замена поверхности нагрева деп отырмыз, трубасын где-то 10-15 тоннадай труба ауыстырып отырмыз. Жалпы Талдықорғанда қыстың күні тәулігіне 800-бен 1200 тонна аралығында отын жағылады. Бұл күннің ызғарына байланысты дейді мамандар. Жалпы қазір шаһарда 2 айға жеткілікті көмір қоры бар, 50 мың тонна шамасында. Табиғи монополияларды реттеу департаменті бүгін өздеріңізге белгілі болғандай инвестициялық бағдарламаның Талдықорған жылу сервисінің бағдарламасы бойынша жасалған іс-шаралардың жұмысын қорытындылап шықты және де жылу жүйелерімен өтетін трубаларға жасалған жылу қамтамасы бойынша жұмыс барысын танысып қарап шықтық. Бұл яғни инвестициялық бағдарламаның негізгі жұмысы болып табылады. Бұл департамент тарапынан негізгі бақылауда. Меруерт Қыдырбайқызы, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы. Текеліде жұмыспен қамтудың жол картасы аясында қолға алынған жобалар мерзімінен кешігіп жатыр. Сонымен қоса аяқталған бірнеше нысандағы жұмыстың сапасы көңіл көншітпейді. Мұнымен қоса бағдарламаның басты мақсаты жергілікті халықты жұмыспен қамту жағынан да ақсап тұрған тұстар бар. Осыдан құлақтанған қала әкімі арнайы рейдке шығып тексеру жасады. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында Текеледегі 4 көшені күрделі жөндеуден өткізу қолға алынған. Бірі қала орталығындағы Тәуелсіздік көшесі, жаяу жүргіншілер жолы, тас жол мен арық жүйесі қазанға дейін жаңартылуы керек еді. Алайда сәуірде басталуы тиіс жоба құрылысы 3 айға кешіктірілген. Көше ортасындағы үйінділердің жатқанына жарты жыл дейді қала әкімі. Шаң-тозаң жол бойын мекендейтін тұрғындардың да мазасын қашырған. Қаланың әкімі, сіз шара қолданыңыз. Жол қанша болды, жалтыр, алтай жай, шаң тозан, машина бұлай өтпеді, шаң көтіпеді, мұна үйлердің бәрі жазар, бізі мұна шаң қашан бөтеді. Мердігер Монолит серіктестігі құрылыс жұмыстарына мемлекеттен 198 миллион қаржалған. Келісімшарт бойынша жүктелген жұмыс ауқымын қазанға дейін бітіруі керек еді. Жауапты тұлғасы карантинді желеу қылуда. Құрылыс материалдары кешігіп жеттіміз. Тапсырыс жетсе, арық жүйелері жаңартылып, арнайы жол белгілерін қоюғана қалыпты. 2-3 дня одна улица стелится. При хорошей работе. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында Текеліде 6 ойын алаңы бой көтерді. Құрылыс жұмыстары 12 шілдеде аяқталған. Әрине тұрғындар орталықтардың салынғанына қуанғанымен жұмыс сапасы атқарылған. Бір ай өтпей, үш орталықтың төсеніштері үгітіліп, опырылып қалған, қоршаулары да бөлінген. Бұл әдемілік үшін салынған арзан әрі сапасыз материалдың кесірі дейді қала әкімі. Бұған дейін Бақтияр Өнербаев әмбебап спорт алаңына жауапты компанияға наразылықтарын сотқа жолдаған. Элитстрой деген компанияның жасап атқан жұмысы балаларға ойнауына қолайлы алаң жасау керек еді, бірақ ешқандай сын көтермейді. Қоршаған шарбақтары да, олардың тұрғанына бағандары да, опорасында бір құлап жатыр. Әсіресе мына Рудный ауылдағы үлкен футбольный поле. 15-42-те бітіру керек еді, міне бір апта уақыт қалды, бір аптаның ішінде мыналар бітіретін әлі ойлары жоқ. Сондықтан бұл компанияда сотқа кетеді. Олқылықтар болған емес. Мұны қалаға бағдарлама аясында 14 қоқыс жәшіктерін қоятын арнайы орын орнатылған. Алайда оның да кем-кетік тұстары жетерлік. Қоқыс аумағының жаңа асфальті күн санап жарылып жатыр. Жауаптылар жуық арада бұл кемшіліктің орнын жойып қалыпқа келтіруге уәде етті. Трещина бергендер ол осадка берген мүмкін. Оны трамбовать еттік, дальше оны қайтадан жасап береміз. Бір жыл гарантиямыз бар. Мусорлар қайта-қайта тазалап беріп жатыр. Бүгін бұйыртса бәрін бітіремін.
Жалпы текеледе жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 10 жоба бекітілген. Оларға бөлінген қаражат сомасы 1 миллиард 837 миллион теңге. Бұл қаржыға әлеуметтік нысандар, тозық жеткен мектептер жөнделіп, жолдар жасалып жатыр. Бүгінде 5 жобаның құрылыс жұмыстары аяқталып, тұрғындар игілігіне берілді. Әмин Ақдайберген, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу арнасы, Текелі қаласынан. Қолышы талдықорғандық тұрғындарға атаулы акция аясында көмек көрсетілді. Қалалық төтенше жағдайлар басқармасының мамандары алдағы қысқы маусымға алаңдаулы. Сондықтан халықтың жылыту маусымына дайындықтарын тексеріп, қажет жағдайда мұқтаж отбасыларға қол ұшын созды. Мәселен, мұржасын тазартты, пеш маңын сырлауға көмектесті. Қала тұрғындары көрсетілген көмекке дән ырза, ал мамандар азаматтардың амандығын ойлайды. Мақсаттары жылу беру маусымы кезіндегі өрттің алдын алу мен жеке тұрғын үйде тұратындардың көміртегі тотығына улануын болдырмау. Ребята, СМЧС приехали. Төтінші жағдай басқармасының жігіттері келді. Міне мына пешті жөндеп берді. Құдық жүйесінде ретке келтірді. Тіпті маған қауіпсіздік ережелерін де түсіндірді. Жадынама қағаздарын берді. Өрт қауіпсіздік ережелерін білуім үшін мамандарға алғысымды білдіремін. Енді қыста үй жылы болатын болады. Біз Жас Отан жастар қанатының белсенділеріміз. Бүгін біз төтінші жағдайлар қызметкерлерімен бірігіп, жағдайы төмен отбасыларға көмектесуге келдік. Осы үйдің пешін сылап, көмектесіп жатырмыз. Талдықорғанда төтенше жағдайлар қызметінің мамандары бүгінгі күнге дейін 1864 үйдің өрт қауіпсіздігін тексерді. Жоспар бойынша өңір орталығындағы 22 мыңға жоқ баспананы қарап тексеруі тиіс. Управление по ЧС города Талдықорған. Біз еріктілермен және апаттық газ қызметімен бірлесіп, қол ұшы акциясы аясында тұрғындардың жылыту маусымына дайындалуына көмектестік. Жалпы бұл акция бізде тамыз айының 15-нен басталды. Жалпы бұл төтеншеліктердің жылыту маусымына дайындық жұмыстары. Енді олар келер жылдың сәуіріне дейін тұрғын үйлерді бақылауда ұстайды. Түрлі түсіндірме жұмыстарын жүргізе береді. Мирет Қыдырбайқызы, Рустам Аралбаев, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Таза аспан 2020. Қазақстанның әуе қорғаныс күштері арнайы оқу жаттығуларын өткізді. Ұшқыштар өздерінің жауынгерлік дайындықтар деңгейімен әуе шабуылына қорғанысын пысықтады. Олар өзара іс-қимыл деңгейлерін тексерді. Елдің әуе шекарасын қорғау әскери ұшқыштардың басты міндеті. Сондықтан олар ел аспаны таза болу үшін күрделі жаттығулардан өтіп шеберліктерін шыңдайды. Шынайы ұрыс жағдайында әуе қорғаныс күштеріне жауды анықтау мен бірнеше әскери құрылымдардың әрекеттерін үйлестіру және авиацияны ауаға көтеруге бірнеше минут беріледі. Оқу жаттығу барысында әскерилер берілген тапсырманы бұлжытпай межелі уақытта орындады. Нами были выполнены сегодня 5 самолетов вылетов. Біз Су-30 СМ ұшақтарымен 5 ұшақ шуын орындадық. Қазақстан Республикасындағы ең жаңа ұшақтар. Оқу жаттығу барысында жауынгерлер нысананы сәтті ұстап, оларды қонуға мәжбүр етті. Оқу жаттығу аяқталғаннан кейін біз жауынгерлік тапсырманың сәтті орындалуы туралы баяндадық. Бұл біздің авиациялық бөлім аэродромға сәтті оралып, аэродромнан 300 шақырым қашықтықта жауды ұстай алатындығын көрсетті. Успешно вернувшись на аэродром. Таза аспан 2020 оқу жаттығу барысында ұшқыштар мен қорғаныс күштерінің шабуылдау әрекетіне қарсы тұру әдістері пысықталды. Қорғаныс күштерінің жаттығулары Қазақстанның бірнеше аэродромынан және ұшу аппараттарын пайдаланумен жүзеге асты. Жалпы жаттығуға барлығы 2000-нан аса әскери қызметші мен 20-ға жуық ұшақ жұмылдырылды. Бізде республика деңгейінде әуе шабуылына қарсы қорғаныс күштеріне, әуе қорғаныс күштеріне бірге ортақ оқу жаттығулар өткізілді. Ұшқыштар мен инженерлік техникалық құрам ұшу алдында күрделі дайындықтардан өтті. Сол дайындықтардың нәтижесінде біздің ұшқыштар мен инженерлік техникалық құрам өздеріне қойылған тапсырмалар және міндеттерін жақсы атқарып өтті. Әскери ұшқыштар тапсырма мен әрбір бұйрықты мінсіз атқарды. Әскерилер бұл жетістігімен тоқтамақ емес. Кез келген уақытта және күн райына қарамастан олар күніне бірнеше ұшу оқу жаттығуларын өткізе бермек. Алмат Хамит Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Apple компаниясы жақында жаңа iPhone 12-ні таныстырады. Ал Германияда карантиннен кейін алғаш рет халықаралық онлайн көрме өтті. Осы және өзгеде әлем жаңалықтары келесі топтамада.
Германияда халықаралық онлайн көрме өтті. Бұл елдегі карантиннен кейінгі алғашқы шара. Мұнда техникалық алпауыт компаниялар жиналды. Корона індет тұсында ұйымдастырушылар сақтық шараларын мейінше сақтады. Сондықтан көрмеге тек сала мамандары ғана қатысты. Жыл сайын 250 мың адам қатысатын жиынды биыл 80 мыңдай адам тамашалаған. Компания менеджерінің айтуынша, қазір гаджеттер мен үй кинотеатрларына сұраныс артқан. Сол себепті басты назар заманауи үй технологияларына аударылды. Мәскеуде кезекті армия 2020 халықаралық ойындар аяқталды. Алабино полигонында өткен шараға 30-дан аса мемлекет өкілдері қатысты. Жиналған қауым танк биатлонын ерекше бағалады. Салтанатты шарада әскери шенділер бітімгерлік операциялар бойынша келісім жасады. Apple компаниясы жақында жаңа iPhone 12-ні таныстырмақ. Көрме онлайн өтет. Әзірге әйгілі телефондардың бірнеше олқылығы бар. Бұл туралы алпауыт мекеме мамандары мәлімдеді. Мобильді телефондар индустриясының ақпарынша ультра жылдан 5G ұялы модулі тек iPhone 12 Pro Max-ке ғана орнатылмақ. Ал бұл модельдер тек АҚШ, Корея және Жапонияда шығарылады. Себеп, өзге елдерде 5G интернет жылдамдығының дамуы баяу. Сондай-ақ бұл смартфондарға кететін шығын көлемі де жоғары. Кесінше, нарықтағы құны да қымбат болады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Мадина Несіпбек, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Келер күні амандықта саулықта қауышайық.